Облыстық мәдениет архивте және құжаттама басқармасына жаңа басшы келді. Ермек Рахимов Омбы облысының тумасы. Қазақ ұлттық музыка академиясын опера әншісі мамандығы бойынша тәмамдаған. Өнер магистрі, академиялық дәрежесі бар, ағылшын тілін меңгерген. Еңбек жолын қоғамдық қауымдастықтардан бастапты. Кейінгі жылдары Алматыдағы Болашақ корпоративті қорын және Астана ұлттық картина галереясына жетекшілік етті. 2015 жылы мәдениет және спорт министрлігі жанындағы музей және кітапханалар басқармасын басқарған. Соңғы жылы бейінді министрлікке қарасты мәдениет және өнер істері департаменті директорының орынбасары болды.